Қазақ халқының ұлттық сусыны қымыз Украина халқының да үлкен сұранысына ие бола бастады. Киев маңындағы жылқы зауыты күніне 100 литр қымыз дайындайды. Оның туберкулез бен көкжөтелді емдеудегі ерекше қасиетін бүгінде жергілікті тұрғындар түсініп, тапсырысты ұлғайтыпты. Тақырыпты тілшіміз Аида Қыдырбай тарқатады. Шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ деп ұлы абай жырлаған жылқылар дәл осы фермада жүргенде әсер қалдырды. Шетінен сұлу арғымақтары, еңселі биелері мен тай құлындары бар жылқы зауыты осыдан 13 жыл бұрын бой көтерген. Бүгінде елдегі ең ірі шаруашылық 100-ге жуық жылқы ұстайды. Әрі тәулік бойы қымыс саудасын қыздырып отыр. Этих лошадей мы кормим только. Қолдағы жылқыларға тек таза тамақ, құнарлы шөп, бидайдан береміз. Жаз кезі жасыл жайлауда бағылады. Ат қораны таза ұстауға тырысамыз. Жылқы тазалықты жақсы көреді. Қымыз аршытудың қас шебері Алена Баранчук сусының ендік қасиетіне әбден қанық. Қымыздың қадірін біле бастаған қарапайым жұртшылық оны алыс жақын жерлерден арнайы іздеп келетін болған дейді маман. Ендік сусын деп бағаланатын бұл өнім түрі бүгінде Украинаның туберкулез диспансерлеріне де жеткізіліп тұрады. Қымыз ешқандай химиялық қоспасы жоқ, экологиялық таза өнім. Қазір ол үлкен сұранысқа ие. Коклюш сияқты жөтел ауруымен құрт дертіне шалдыққандар көп іздеп келеді. Бие байлап қымыз ашытып отырған шаруашылық емдік сусының өндірісін екі есеге ұлғайтуды жоспарлап отыр. Олар қымыз терапиясын қолға алмақ. Бұл дегеніңіз ел аумағындағы емдік демалыс орындарына қымызды кеңінен дәріптеу. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, хабар 24, Украина.